5,5 дихлор, 2,2 диметилгептен 3-тің қысқаша құрылымдық формуласын анықтайық. Бұл қосылыстың негізгі тізбегінде 7 көміртек атомы болады. 2 хлор атомы 5-ші көміртек атоммен және 2 метил радикал 2-ші көміртек атоммен байланысқан. 3 еселі байланыс 3-ші және 4-ші көміртек атомдарының арасында болады. Біз формуладағы сутек атомдарының санын әрбір көміртек атомы 4 валентті болатындай етіп толтырамыз. Ацетиленнің күкірт қышқылымен сынап 2 сульфатының қатысында сумен әрекеттесу нәтижесінде молекула аралық қайта топтасуға ұшырайтын винил спирті түзіледі. Нәтижесінде ацетальдегид немесе этаналь деп аталатын жаңа изомерлік қосылыс алынады. 3 еселі байланыспен байланысатын көміртек атомдары sp гибридтенген болады. Сигма байланыс sp орбитальдары ұшпа-ұш бүркесу нәтижесінде түзіледі. Пи байланыстардың біреуі 2,2py орбитальдарының көлденең бүркесуі нәтижесінде, ал екіншісі 2,2pz орбитальдарының бүркесуі нәтижесінде түзіледі. 2 пи байланыстар да бір-біріне тік бұрыш жасай орналасады. Қарапайым алкин, этин көбінесе ацетилен деген атпен белгілі. Этин молекуласы сызықты құрылымға ие. Ондағы көміртек сутек және көміртек-көміртек байланыс бұрыштары 180 градусқа тең. Сутек көміртек байланыстары сутек атомдарының бір s орбитальдарымен көміртек атомдарының sp орбитальдарының бүркесуі нәтижесінде түзіледі. Бірдей көлемдегі этил спирті мен судың қоспасын кальций карбидінің кішкене мөлшері салынған колбаға тамшылатып қосамыз. Су кальций карбидімен өте қарқынды түрде әрекеттесетіндіктен, тек судың өзін емес, оның этанолмен қоспасын қолданамыз. Реакция нәтижесінде бөлінген газды судың астында сынауықтарға жинаймыз. Реакция аяқталған соң, колбаға фенолфталеиннің 2-3 тамшысын қосамыз. Нәтижесінде пайда болатын таңқурай түсті түс реакция өнімдерінің біреуінің негізді қасиеттерге ие екендігін білдіреді. Сынауықта жиналған түссіз газ ацетилен болып табылады.